діни экстремизмге қарсы күреске жергілікті әкімдіктер тартылады. Мәжіліс депутаттары қазіргі таңда өзекті болып отырған іске мемлекеттік атқарушы билік өкілдерін жұмылдыру туралы ұсыныс жасады. Халық қалаулыларының пікірінше, қазіргі кезде аталған органдарға діни экстремизмнің салдарымен күресу ғана жүктелген. Оның діни аспектілері заң жүзінде мүлдем қарастырылмаған. Біздің ойымызша, діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу, оған қарсы ақпараттық жұмыс шараларында естен еш шығаруға болмайды деп санаймыз. Осы себепті терроризмге қарсы комиссия шеңберінде жергілікті атқарушы органдарға діни экстремизмнің алдын алуды жүзеге асыру жөніндегі өкілеттік беру қажет. Ал терроризмге қарсы орталық осы жұмыстарды үйлестіріп, оған бас көз болуы шарт деп есептейміз. Мәжілісмендер ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету қамында осы және өзге де басымдықтар көзделген жаңа заң жобасын ұсынып отыр. Онда олар қорғаныс өнеркәсіп кешені ұйымдарын стратегиялық нысандар қатарына жатқызу қажет дегенді де алға тартуда. Ал ел қорғанысы мен қауіпсіздігі үшін тауарлар және қызметтерді сатып алу кезінде тәуекелдерге жол беруге болмайды дейді. Мемлекеттік қорғаныс тапсырысын орындаушыны таңдау рәсімін тек конкурстық негізінде және ашық жүргізу ұсынылады. Қаралып отырған заң жобасында қорғаныс өнеркәсіп кешенінің кәсіп орындары жекешеленген күннің өзінде де мемлекеттің бақылауында қалдырылатын нормалар ұсынылып отыр. Мәжіліс өзі бастамашылық еткен заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады.